kasiyette evliye embiyelerimizden жанада кесене күмбездері өте көбірек сақталған аймақ. Бұл ең ірі жаңа сопыл ғылым негізін қалаушы рухани орталық Яссауи бабамыздың кесенесі салынған жер. Археолог Байтанаев 90 тарих 3000 жылға дейін барады деп сонда болжам шығарып отыр, бірақ ол әлі толық зерттеліп дәлелденбеген. 2018 жылы бөлген кезде Сарағаш ауданында 302 мың ба 315 мың халық болды бір ауданда. Не, бір ауданда. Ал Петропавл қаласында 2018 жылы 115 мың халық. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Түркістан Қазақ хандығының астанасы болған тарихи мәдени қала. Тарихқа көз тастасақ, мұнда сан мәрте ұлтымыздың тағдыры талқыланып, түрлі шешім қабылданған. Ал қалада Қазақтың небір ұлы тұлғалары дүниеге келген. Аймақтың өткені мен бүгінін бағамдау үшін Шымкент қаласындағы музейге бардық. Түркістан облыстық тарихи өлкетану музейі 1920 жылы негізі қаланған. Ең алғашқы құрылған кезде мектептерді көрнекілік құралдармен жабдықтау ретінде ашылған болатын. Өлкетану музейінің негізін қалаушылары біздің осы жергілікті өлкетанушылар өте көп өзінің үлесін қосқан. Қазіргі таңда музей қорында 83 мыңнан астам құнды жәдігерлер сақталған. Бұл жәдігерлердің барлығы көне Түркістан өңірінің қазіргі кезеңге дейінгі тарихын жинақтап, оны насихаттап, көпшілік назарына ұсынылып жатыр. Сонымен қатар біздің осы оңтүстік өңіріндегі мынау өте киелі, қасиетті жерлер өте көп. Соның ішінде мынау біздің музейдің белгілі археологтары осы көптеген өңірімізде жүргізілген қазба жұмыстарына қатысып, соның нәтижесінде өте көптеген олжалар біздің музей қорына алынды. Соның ішінде айтып өтетін болсам, мынау Алтынтөбе, Бөріжар, Жуантөбе сияқты көне қалашықтардың орнынан табылған жәдігерлер осы экспозицияда орналасқан. Бұл өте қызықты жәдігерлер. Мысалға тоқталып өтетін болсақ, мінекей әшекей бұйымдар, бұл осы Жуантөбе, Бөріжар сияқты көне қорымдардың орындарынан табылған. Қай уақытқа тән? Бұл орта ғасырдың ерте кезеңі, 5-8 ғасыр кезеңдерін қамтиды. Тарихи деректер бойынша Түркістан атауы түркілер елі, мекені деген мағынаны білдіреді. Қаланың іргетасы 5-6 ғасырларда қаланып, атауы бірнеше рет ауысқан. Негізінен алғашқы атауы Шапқар саналады. Түркістан Орта Азия мен Тұран даласындағы ең көне қала. Ертеде Түркістанда Тұран дескен, Тұрандада талай өскен дейді. Ежелде Түркістанда Тұран дескен деп, Тұранның бойында бұл заман ерте кезеңде орта ғасырдан оның алдында қола дәуірінен бастап қалғышы екен деген өмір сүруге қолайлы. Сонымен қатар өзен суы мол, Жетісудағыдай ол кезде өзен суы да мол болды. Түркістан жалпы Түркістан облысы діни қайраткерлерге өте бай аймақ. Ол бірінші Арыстан баб, екінші Қожа Ахмет Яссауи, оның айналасында Үкаш ата, Ысқақ баб, барлығы осы жерде орналасқан, осы жерде ислам дінін таратуға көп еңбегін сіңген. Жалпы Түркістанның қасындағы отырар алқабы, онда әлемнің екінші ұстазы Әл-Фарабидің үйі келді, көптеген қазақтың ұлт қайраткерлерінің үйі келді, Шәмші сияқты. Мұхтар Шахан сияқты, Өзбек Әлі Жәнібеков сияқты азаматтар, ұлтқа еңбек сіңген азаматтар осы жерден келіп, осы жердің көркеюіне, осы жердің ары қарай өсуіне ықпал жасады деп ойлаймын. Оңтүстік Қазақстан өзінің тарихи орындарымен белгілі. Шақпар қаласы пайда болғаннан кейін оның аймағында Қарнақ, Шағылжан, Қарашық, Шуыр қалалары бой көтерген. Тарихи деректерге сүйенсек, Шақпар қаласы арқылы Ұлы Жібек жолының бір тармағы өткен. Қала мен шаһардың көптігі сонша, әңгіме бар ғой, бір тарихшы айтатын, мысық
камның үстіне шығып кететін болса, Түркістаннан қабырғаға мінген мысық жерге түспестен сайрамға дейін барады дейді. Арасы қаншама шақырым. Бір 500 шақырым анық бар. 500 шақырымның ішінде қазір сізге айтам 37 қала бар. Түркістанның айналасында қаншама қала бар, Шымкенттің айналасында қаншама қала бар, Сайрамның айналасында қаншама қала бар. Осы қалалардың шоғырын бұрын Түркістан деп атаған. Яғни түріктердің қалаларының мекені деген сияқты. Бұл Алтын Орда дәуірінде өрлеп тұрды. Қазақ хандығына пана болды, астана болды бұл аймақтағы қалалар. Былай айтқан кезде үлкен ұлы сауда осы қалалардың үстімен өтті. Қай кезде қирады? Жоңғар шапқыншылығы, қалмақ қырғыны кезінде кәдімгі береке кетті. Қаланы қала етіп тұратын нәрсе не? Ол сауда. Сауда тоқтап қалған кезде қалалар, біздегі оңтүстіктегі қалалар да тоқтады. Жоңғар қалмақтан бөлек дәл осы уақытта ұлы географиялық ашылулар болып жатқан. Португалдар, испандар Африканы айналып өтіп, мына Индияны тауып жатты. Филиппин, Индонезияны тауып жаттаны тәтті пряности дейді ғой, соларды іздеп тауып, енді ұлы сауда жолы құрлықпен емес, теңізбен жүріп жатты да, мұхиттармен жүріп жатты. Сондықтан біз мынау сауданың үстінде отырған қалалардың бәрі қирады да қалды. Ең негізгі себебін осылай айтуға болады. Әр қаланың 2000-3000 жылдан астам тарихы бар. Негізі Қазақстанда ең ежелгі қалалардың бірі Түркістан қаласы. Негізі өзінің тарихын қазіргі енді дәлелденген болжамдар бойынша шамамен біздің мынау заманымыздың есептеуінен бастайды. Яғни 2000 жылдан астам тарихы бар. Бірақ былтыр мысалы археолог Байтанаев Түркістан тарихы 3000 жылға дейін барады деп сондай болжам шығарып жатыр. Бірақ ол әлі толық зерттеліп дәлелденбеген. Егер Түркістан тарихын не болатын болса, қазір негізгі ең алғашқы бастамасы мынау Күлтөбе деген жерден басталады дейді. Күлтөбеде 97 жылы осы өзіміз, осы музейдің қызметкерлері бар, университеттің қызметкерлері бар, Қожа Ахмет Ясауи университетінің қызметкерлері. Осы жерде Күлтөбеде қазба жұмыстарын өткізген, сол кезде жаңа 2000 жылдықты дәлелдейтін археологиялық ақпараттар шыққан. Сондықтан жаңа негізі Түркістан тарихы толығымен 2000 жыл деп айтуға толық болады. Енді әрине жаңағыдай бұл жерде мәселе қаланың жасы деп отырмыз ғой. Қала деп біз негізі мынау бекініспен қоршалған қоныстарды қала деп айтайды, археологиялық тілмен айтатын болсақ. Сонда сол мынау Күлтөбеде ең алғашқы бекініс пайда болған. Бірақ осы Түркістаннан 8 километр жерде шамалы мынау оңтүстікке, оңтүстік шығысқа қарай Шауғар деген қалашық орналасқан. Кезінде онда жаңағы атақтар, Қазақстан атақты археологтарының бірі Ержігітова деген, Айсұлу деген археологтар зерттеген, сонда жаңағы ол жерде де 2000 жылдан астам дәлелдейтін материалдар шыққан. Яғни былайша айтқан кезде Түркістанның алғашқы тарихы сол Шауғар қаласынан басталуға болады деп айтқан. 9-10 ғасырларда ірі қалалар қатарына қосылған Шафқар Яссы болып өзгертіледі. Араб тіліндегі еңбектерде бұл қасиетті қалада исламның рухани мұрасын байытқан атақты адамдардың дүниеге келгені жазылған. Солардың бірі Қожа Ахмет Яссауи. Ол Яссыға келгеннен кейін атақ даңқы шыға бастаған, ал қайтыс болғаннан кейін қабіріне шағын кесене салынған. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ЮНЕСКО-ның мәдени мұраларының тізіміне енген, жаңағы әлемдік мәдени мұралар тізіміне енген объектіні нысанын бірі негізінде. 2003 жылы енген, сонда жаңағы биыл мысалы уже 20 жыл болайын деп отыр оның енгеніне. Сонда ЮНЕСКО-ның негізгі бір талабы ешқандай өзгеріс жасауға болмайды Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне. Яғни былайша айтқан кезде бір шегені қағудың өзі былай шартты бұзған болып есептеледі. Сондықтан жаңағы бұл жерде тек қана реставрациялық жұмыстар өткізеді. Реставрациялық жұмыстардың өздері де ЮНЕСКО-мен келісіліп барып жүргізіледі. Сонда жаңағы енді бұл жерде не себептен реставрациялық жұмыстар бұл жерде жылдар, әрине енді өздеріңіз білесіз, бұл ғимарат 600 жылдан астам тарихы бар ғимараттың. Әрине ескі ғимарат әртүрлі жаңа мәселелер тудырады. Солардың бірі қазір мысалы ол жаңағы
жерат соған көтерілуіне байланысты ылғалды көтеріліп кетіп жатыр. Соған байланысты мысалы реставрациялық жұмыстар алдын ала зерттеп соны болдырмау үшін жұмыстарын жүргізеді. Жалпы Ястық қаласы 14-ші ғасырда түркі тілдес халықтардың діни орталығына айналды. Тіпті оны Хазіреті Түркістан немесе Кіші Мекке деп атаған. Түркістанның бір кереметтілігі, тарихын бір кереметтілігі. Бұл жерде тіршілік ешқашан тоқтамаған. Мысалы біз отырарда алатын болсақ, отырарда әрине ежелгі қалалардың бірі ғой Қазақстандағы. Бірақ мысалы отырар кейбір уақыттары өмір тіршілігін тоқтатқан болды. Мысалы монғол шапқыны соғынан кейін бір 100 жылдай сол жерде тіршілік тоқтап қалған. Кейін мынау 19-шы ғасырдан бастап в общем мүлдем тоқтаған өмір отырар қаласында. Ал Түркістанды алатын болсақ, Түркістанда бұл жерде тіршілік тоқтамай, бұл жерде адамдар өмір сүріп, шаруашылығымен айналысып. Енді мынау оның тіршілігін тоқтамау негізгі бір себебі бұл Қожа Ахмет Ясауидің кесенесі. Яғни осы жерде Қожа Ахмет Ясауи өмір сүріп, осы жерде жаңағы өз тіршілігін жасап, көптеген қызметін осы жерде көрсетіп жасап, соның арқасында осы Түркістан қаласы өте маңызды тарихи қалаға айналған себебі сол. 14-ші ғасырдан бастап Яссы қаласы Түркістан деп аталды. Қазақтың атақты ханы есімнің тұсында Түркістан Қазақ хандығының астанасы болған. Түркістан есім хан билігінен бастап 14-18 ғасыр аралығында хан ордасы қызметін атқарған. Қазақ хандары мен сұлтандары, билері мен батырлары күлтөбенің басына жиналып кеңес құрғаны белгілі. Күлтөбенің басында күнде жиын деген сөз бекер емес. Орта ғасырда Түркістан Қазақстан жеріндегі ірі білім орталығы болған. Мұнда жазылған туындылардың авторлары көпке мәлім. Олар Ахмет Яссауиден бастап Шәкірті Сүлеймен, Бақырғани, Ахмет Игінікей, Жүсіп Баласағұн. Сонымен қатар Түркістан білім ғана емес, Сырдария өңірінің саяси экономикалық орталығына да айналған. 1958 жылы ол бір жолата Қазақ хандығының орталығы болды. Бұған дәлел Ахмет Яссауи кесенесі төңірегінде Қазақ хандары, батырлары мен билерінің жерленуі. Біздің өңірімізде жаңа айтып өттім, біз мынау қасиетті әулие әмбиелеріміздің жаңада кесене күмбездері өте көбірек сақталған аймақ, яғни киелі Түркістанның аймағындағы осындай қасиетті жерлеріміз. Мұнда біз мынау рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы мынау 100 жаңа қасиетті киелі жерлерге енген біздің осы оңтүстіктегі, яғни Түркістан өңіріндегі кесенелеріміз. Бұның ішінде ең жаңағы айтып өтетініміз мына Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, яғни ЮНЕСКО-ның жаңағы тізіміне енген. Сонымен қатар жалпы біздің осы өңіріміздің өзінен кезінде 100-ге жуық осындай ескерткіштер, тарихи орындар енгізілген болатын. Бұның ішіне жаңағы айтып өткенде Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, мынау Бәйдібек ата ескерткіштері, домалақ ана ескерткіштерін айтып өтуімізге болады. Сонымен қатар осы қалада орналасқан кейбір жаңағыдай тарихи, мәдени ғимараттарда осы тізімдердің ішіне енген болатын. Орта ғасырларда Сыр бойындағы Сығанақ, Сунақ, Сауран сияқты ірі шаһарлардан біздің ғасырға жеткені Түркістан. Ол Моңғол, Татар, Жоңғар шапқыншылығын қазіргі Орта Азия мен Қазақстанда сол кезде өмір сүрген мемлекеттер мен хандардың жаугершілігін көрген. Соған қарамастан қала іргесі құламай, бүгінде Түркістан облысының орталығы болып отыр. Сол себепті Түркістанды ер жүрек, батыр қала дейді. Түркістан облысы мынау Моңғол шапқыншылығына дейін өте гүлденіп тұрған орталық болды. Отырар қалқабы, оның айналасында Дешті Қыпшақтың жері болды. Одан кейін Моңғол шапқыншылығы дегеннен кейін бір деректерде қазақ қоғамын құлдыратуға түседі дейді, ал бір деректерде бұл қазақ хандарының, қазақ мемлекетінің қалыптасуына бір жағынан ықпалы болғаны айтылады. Одан кейін мынау 300-дің басы қосқан Ордабасы төбесі, мынау 17-ші ғасырдың басында қазақтың хандары, сұлтандары осы жерде Ордабасының төбесінде бас қосып, мынау Аңырақай шайқасына осы жерде келісім жасайды да, Аңырақай шайқасында жоңғарларға қарсы үлкен соққыны береді. Және де осы Түркістан өңірінен
оңтүстік өңірдің Ташкент өңірінен жоңғарлардың арғы ағысуына сол шығысқа қарай ағысуына әсер етеді. Және осы жерде өзімізге түбегейлі сақтап қалуға негіз болды. Тарихи деректерге сүйенсек, патшалық Ресей Түркістан аймағын басып алу мақсатында түрлі саясат жүргізген. Ал Түркістан халқы оған тегеурінді қарсылық көрсетті. Бүгінде Түркістан Қазақстанның тарихы мен мәдениеті бай, адамдардың рухани күш жинауға келетін орны. Ол жаңадан Түркістан облысының әкімшілік орталығына айналды. Қаланың шығысы тарихи отырарымен, солтүстігі Кентау қаласы және Созақ ауданымен, батысы Қызылорда облысының Жаңақорған ауданымен шектеседі. Әкімшілік аумағы 7.4000 шаршы шақырымға жетеді. 2018-ден Түркістан облысы екіге бөлінді. Бұл заман талабына сай. Мысалы, сіз қарасаңыз, Түркияда жер көлемі бізден 4 есе кішкентай, Түркияның жер көлемі 5 есе кішкентай. Сонда 85 аудан облыс бар. 85 миллион халқы бар. 80 миллионның үстінде 85 облыс бар. Ал бізде 20 миллион халықпыз, енді 18-19 болдық. Бұл халықты басқаруға және де сол жердегі әлеуметтік мәселесін шешуге байланысты өте дұрыс қолайлы шешім деп ойлаймыз. Неге? Өйткені қазір таңда оңтүстігінде 2018 жылы бөлген кезде Сарағаш ауданында 302 мың ба 315 мың халық болды бір ауданда. Бір ауданда. Ал Петропавл қаласында 2018-де 115 мың халық болды. Бір солтүстік Қазақстан облысының орталығында 115 мың. Сонда бір ауданның халқы 3 есе көп деген сөз. Ал оның қасындағы Мақтаарал ауданы болды 2018 бөлігімізде 297 мың халық болды. Соның екеуін есептеген кезде 600 мыңның үстінде халық отырды. Жанындағы Шардара облысы бар, және де Қазығұрт аудандарының қазір халық саны миллионға жақындады. Болашақта бұл жерде түбінде Сырдария ауданы деп бұрынғы ескі атау бойынша Сырдария ауданы деп жеке аудан құрса керемет. Өйткені жеке орталығы Сарағаш болып, Шардара болып, жеке аэропорт салып, жеке темір жолдарын салып жасаса, бұл негізгі өнім беретін территориясы ең кішкентай болса да халқы өте тығыз орналасқан жер. Бүгінде Түркістан тарих пен тағылымнан тамыр тартқан шаһар. Мұнда тұтас елдің және Түркістанның тарихымен танысуға болатын ұлы дала орталығы бар. Бұл орталығымыз 2021 жылы ашылған және Атырау облысының біздің қаламызға деген сыйы болып табылады. Орталық екі қабаттан тұрады және 9 экспозициялық залы бар. Олар жалпы қазақ халқы мен түрк әлемі жөнінде бізге баяндайтын болады. 9 залдың 9 түрлі тематикасы бар. Ең алғашқы залымыз осы ұлы даланың металлургиясына арнатылып жасалған, соған қатысты экспонаттарымыз бар. Келесі залымыз атқамыну мәдениеті деп аталады. Алтын адам мен аң стиліне арналған залдарымыз бар, түркі әлеміне арналған залдар. Менде жоғарғы екінші қабатта осы ұлы тұлғалар мен хандардың залы бар, және болашақ Қазақстан залы деп аталған залымыз бар. Жалпы келушілер саны жыл сайын артып отырады. Ал ай сайынғы статистика бойынша 3000-ға жуық адам келеді. Оның ішінде шетелдік азаматтар да көп, барлығы осы сезоннан қарай байланысты келіп отырады. Және де осы алғашқы залымыз ұлы дала металлургиясына арналған, және де сіздің алдыңызда тұрған витринамызда осы Түркістан облысында шығарылатын, соның тау-кен орындарында шығарылатын 20 шақты минерал тастардың түрлері көрсетілген. Міне осы жерде барлығын көре аласыз. Ал келесі витринамызда осы қола және темір дәуіріне жататын еңбек құралдары мен қару-жарақ түрлерін көре аласыздар, және де алдыңызда тұрғаны осы жебенің ұштарының түпнұсқалары. Бұлар осы орталыққа арнайы жасатылған. Жалпы осы қола және темір дәуіріне жататын құралдардың макеттері, реконструкциялары көрсетілген. Бүгінде Түркістан облысы халық саны бойынша республикада алдыңғы қатарда. Өңірде ел тұрғындарының 10.7% тұрады. 2022 жылдың 1990-да Түркістан облысы халқының саны 2 миллионнан асты. Оның ішінде қала халқы 500 мыңнан, ауыл халқы 1,5 миллионнан асады. Яғни 100-ден 75.5% ауыл халқы құрап отыр. 2021 жылғы тиісті кезеңмен салыстырғанда халық саны 43646 адамға, немесе 2.1%-ға өскен. Қазіргі таңда Түркістан облысында 70% қазақтар тұрады. Өйткені ол жерде мынау көршілес өзбек ағайындар бар, ана Сарағаш ауданында біраз тәжік туысқандарымыз бар, көптеген
халықтары, диаспора өкілдері бар. Ол жерде жоқ қысына болмайды. Олармен қазір таңда тату-тату өмір сүріп жатырмыз. Біреуіне қол көтеріп жатқан жоқпыз. Барлығы осы мемлекеттің астында бір қазақпыз деген үмітте. Мысалы, кез келген қалада жүрген Шымкенттен шыққан халықтан сұрасаңыз, қай жақтансың десең, Шымкенттен дейді, Шымкенттікіміз дейді ғой барлығы. Бұл бұрыннан қалыптасқан бренд. Бірінші ұрын қайықта ұрын сұрасаң, мен Шымкенттікімін дейді. Өзінің тән қалыптасқан, өзіне бойына сіңген қасиеті деп ойлаймын бұны. 2018 жылы, білесіздер, президенттің жарлығымен Түркістан қаласы облыс орталығы болып қаланды. Содан бері міне зәулім-зәулім ғимараттар, әкімшілік орталықтар, биік-биік ғимараттар, тұрғын үйлер салынып, Түркістан қаласымыз осылай дамып, неғып келеді қазіргі уақытта. Туристерге, жалпы Түркістан қаласына келуші қонақтарға, тұрғындарға Түркістан қаласы аралап, тамашалауға өте тапты қолайлы, әрі жағымды. Құрылтай өтті, оны білесіздер. Одан кейін көптеген мысалы шетелдік делегациялар келіп жатыр. Мысалы Түркиядан, Өзбекстаннан өзіміз білетін. Біз де оларға шығып жатыр. Көптеген мәдени жаңағы іс-шаралар, алыс-берістер болып жатыр. Рас, Түркістан қаласы Қазақстанның тарихи туризмнің таптырмас ордасы. Әсіресе туризм кластерінің басым бағыты көлік инфрақұрылымы қолайлы жолға қойылған. Облыста тұсауға алып бері ең бірінші өзгеріс бұл Қожа Ахмет Яссауи кешенінің, яғни аумағының абаттандыру жұмыстары жүргізілуі. Өздеріңіз көріп жатырсыздар, жаңағы газон егіліп жатыр, таулар егіліп жатыр, жерге жаңағы плиталар төселіп жатыр жолға негізінде. Бірақ енді бұл шілей бұлмен мақтануға болмайды. Себебі бұл тарихи облик дейді орысша айтқанда, тарихи тұрпатты бұзып жатыр бір жағынан. Бірақ адамдарға, келуші адамдарға өте ыңғайлы болды. Қазір мысалы осыған жаңағы облыс статусын алғалы бері гостиницалар ашылып жатыр, жаңағы көптеген адамдарды қызықтыратын орындар ашылып жатыр. Мысалы керуен сарайы соның бірі. Адамдар осы Түркістанға келушілер күрт көбейіп жатыр, келушілердің саны. Сонда жаңағы не отыр, бұл жерде тек қана Қожа Ахмет Яссауи кесенесін емес, жаңа айтып өткен керуен сарайға барады, басқа да тарихи ескерткіштерді көріп өтеді. Мысалы Түркістаннан жобамен қазір 70 километрдей жерде Укаш ата деген ескерткіш орналасқан, құдығы мен кесенесі. Адамдар да ояққа да көп барады, Укаш атаға да барады. Жаңа осы Түркістан тарихына өте тікелей байланысы бар, Жылаған ата деген ескерткіш бар. Өзі керемет жаңа бұлақ қой. Өзі жаңағы біресе ағып, біресе тоқтап қалатын бұлақ. Сол кезде Құран оқыған кезде міндетті түрде ағады екен сол бұлақ. Соны мысалы адамдар қызығушылығымен келіп, сол уақытта көріп кетіп жатыр. Мына 45 километр жерде Қызылдардың жолында Сауран деген ескерткіш бар. Өте керемет қала сақталған, деңгейі өте жоғары. Оған да қазір көптеген адамдар барып жаңа тамашалап кетіп жатыр. Түркістанның Қазақстан үшін маңызы зор. 2000 жылы ЮНЕСКО шешімімен Түркістан қаласының 1500 жылдық мерейтойы әлемдік деңгейде атап өтілді. Ол тарихи қаланың дамуындағы айтулы кезең болды. Қорыта айтқанда, Түркістан түркі әлемінің рухани астанасы, һәм Қазақтың алтын қазығының бірі де тап осы Түркістан облысы.